Үйінде 67 келі марихуана сақтап, сатпақ болған Байзақ ауданының тұрғыны ұсталды. Сұрақсы тәртіп сақшылары 48 жастағы тұрғынның үйінен тағы да 140 грамм гашиш есірткісін тәркілеген. Есірткімен айналысқан құмжоталық тұрғын бұрын істі болмапты. Айта кетейік, құрықтау ісі есірткі жедел алдын алу шарасы кезінде тәркіленген. Ұсталған азамат кінәсін толық мойындады. Қазір ол Тараздағы уақытша ұстау изоляторына қамақ қалынды. Енді қылмыстық кодекстің 297 бабы 3-ші бөлігіне сәйкес тергеу амалдары жүргізіледі. 2019 жылдың басынан бастап бүгінгі күнге 123 қылмыс анықталып тіркелген. Оның ішінде жаңа есірткі затын аса ірі көлемде сақтаған үшін және есірткі затын сату деректілері анықталған және де притон анықталған. Жалпы заңсыз айналымнан бүгінгі күнге дейін 132 килограмм есірткі заты тәркіленген. Оның ішінде 1 килограмм 200 грамм есірткі заты героин және де 5 килограмм астам гашиш және де қалғаны есірткі заты марихуана болып табылған.